Сәлем, достар, менің каналымға қош келдіңдер. Бүгін Фатиманың каналында өте қызықты челлендж болайын деп тұр. Фатима 24 сағат бойы мынандай розовый цветте өмір сүреді. Яғни 24 сағат бойы розовый киінеді, розовый тамақтар жейді, розовый заттар алады. Короче, жүрген жерінде тек розовый болайын деп тұр. Өте қызықты челлендж болады деген ойдамыз. Фатима, дайынсың ба тағы да? Иә! Кеттік. Енді біз бір нәрсе көрсете кетейік. Қазір қараңыздар, Фатиманың, мінекей, үстіндегі спортивкасы розовый, ішіндегі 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 футболкасы розовый, И мынандай котенок. Сосын шалбары розовый Иә. и сумкасы да розовый. Және де Фатима өзімен бірге мына колясканы алып барам дейді, тоже розовый. Иә, еще малышка оның ішінде. Иә, малышкасы бар, розовая коляска, өзі полный розовый. Иә. Және де мынандай розовый машина, розовый домик. Короче, Фатиманың өмірі действительно розовый екен. Сондықтан бізге өте қызықты болады деп 24 сағат бойы біз розовый өмір сүрейік деп жатырмыз, иә, Фатима? Иә. Аха, не істейміз енді басқа? Не істегің келіп тұр? Біз магазинге барамыз. Аха. Сосын розовый тамақтар аламыз. И розовый вещи-тер аламыз. Кеттік! Мінекей, розовый қызымыз, сыртынан розовый курткамыз болмай қалды. Иә, қазір мегаға барамыз. Мегаға барамыз жақта. Қайдағы мега? Біз заттар аламыз. Ойбай, мегадан зат алмақшы ғой тәтең. Мәз болып жүр енді. Нағыз ыстықтап курткасын шешіп тастады. Как всегда маған ұстатып қояды курткасын. Өзі мәз болып кетіп Потому барады. что мама обманывается волосы, а мне жарко. Давай. Пока. Розовая моя. Мама, какой розовый раскраска перши. Жүр, кеттік. Кіре бар. Бар екен, аха. Осындай ғана Мейлі, мейлі. көлемдер. Астында розовыйын беріңізші, розовый. А, сол Даша бар екен. Вау. Осындай ма или жаңа Даша тұр еді ғой? Мама. Осы бола ма? А, андағыны көрейікші, андағы. Лол ма? Аха, лол ма? Қайсысын аласың? Лол или единорог? Давай. Все, мынаны аламыз. 100 теңгені былай 10 теңгеліктерден берейін. Андай штативтарды қайдан аласыз? Раскраскасын Фатима алды да, баласының арқасына қойып қойды. Пони еще. Иә. Сөйтіп өзінің удобствосын жасап кетіп бара жатыр. Біз негізі Аружан, мен, Фатима үшеуміз шықтық. Базарға шыққанбыз бір жұмыстарымызбен, киім қысқарту керек болған. Соған Фатима жағаласып, давайте снимем челлендж 24 часа деп қоймағаннан кейін сол 24 сағатын түсіріп келе жатырмыз. Шаршаған жоқ әлі, пока нормально келе жатыр. Қазір не істетер екен енді көреміз. Біз розовый тамақ жейміз. Мхм, Фатима розовый тамақ жейді, иә, қазір. Кеттік па? Ал енді розовый тамақ іздейік енді. Столовыйға келдік, қағанатқа. Мінекей, мынандай розовый салат аламыз қазір. Мінекей, розовый салатымыз. Мінекей, розовый кисель ма? Сол. Мінекей, розовый салат. Мынау сосиска в тесте, біз розовый деп алдық. Ішінде сосиска розовый, иә. Міне, Фатима уже деген жеп отыр. Түнгі тамағын ішіп алып, базар аралауға қайта шықты бұл қыз. Басталды ғой. Фатима балық аулауға, розовый балық аулайтын алайын деп жатыр. Балық аулайын дейді. Жарайды, аға, не аламын? Осының розовый жоқ па, мынандай нелер, қармағы розовый, иә? Розовый тасбақасы бар екен. Бұлар қаншадан? Бұлар 3800, 3,5-ға болады бұл. А жаңағылар 3-ке болады, 3,5. 5 теңге. Слаймдармен бірге шығады. Мына аузынан слайм шығарады да, типа. Сонда. И мына мынау да жанады мына түнде. 6,5 дейсіз, иә? 7 мыңнан сатуға, 6-ға болады бұлар. 6-ға. Жақсы бұлар. Осындай неше түрін алады да, ішінен бір екі ақ нәрсе шығады ғой. Распаковка деп ашамыз. Фатима міне мынаны аламын дейді, мына қармақты. Хотя бұның ішінде мынау ғана розовый. Соны аласың ба? Болды, иә, онда. Ана жерде қанша балық бар екен, санашы. Девять, шесть, три. Раз деп санаса. Один, два. Один, два, три, пять, шесть, восемь, девять, 12, 16, а 18. 18, да, балық у тебя там. Біз Фатима екеуміз даладан келдік, бүткіл розовый заттарды жинап. Фатима, не алдың, көрсетші. Раскраска. Мен көрсетейінші дұрыстап. Раскраска. Мінекей, мынандай раскраска розовый. Я понимен розовый. Понимен, понимен. Еще мен Ішінде мынандай понилар бар екен. Еще маған керек емес карандаштар. Менде уже бар карандаш. Иә, өзінде карандаштар бар. Енді келесі не алдық? Онлайндай гигантский. Балықтар. Мынаның үлкені болды, мынаның үлкені болды, бірақ Фатима үлкенін алмай, именно осысын алды. Я потому что Дай ашып көрсетеміз. Вот такой вот. Такой вот рыба синенький. И вот такой вот красненький рыба. И вот такой вот желтенький рыба. Мә. Ай, давай полетенький. Розовый, жасыл. Он Сары. сала. Не. Мынандай удочка, обычный удочка ғой. Оранжевый болып қалды, негізі розовый іздеп едік. Иә. Розовый жоқ екен. Я. Мә. Ол анау, мынау, мынау түркі. Это Білмеймін, не істейді, палка әйтеуір, короче. Какой-то Сосын магазиннен мынандай розовый сок алды. Сок алдық. Розовый ғой, иә, балалар? Міне. Иә. Фьюз чайдың розовыйын алдық. Қазір Фатима ішеді. И бір осындай йогурт алдық, розовый. Фатима йогурт жеп, сок ішіп, раскраскасын бояйды. Балықтармен қазір күштілеп Иә. балықтарына су құйып берем, сонымен ойнайды, балықтарын аулап, иә. Я, мен уже кофтамды снимаю как раз. Кофтамды шешіп жатырмын де. Кофтамды шешіп жатырмын. Шешіп жатырмын. Шешіп жатырмын. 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 Вот осылай біз видео түсіру кезінде осылайынан қазақша үйренеміз, иә, Фатима? Ты мне только что починил. Қазақша айтайық та видеоға. Қазақша сөйлеп біраз үйреніп қалдық, қызым, иә. Және де не істейсің? Мен ұйықтаймын. Ұйықтап, видеоны аяқтайды, иә. Да. Ал енді ары қарай қазір Фатиманың ойнаған ойынын көресіздер. Достар, біз өзімізге тазик алып алдық, еще оған су толтырып алдық, міне. Енді Фатима екеуміз балықтарды, міне, мынандай Фатиманың алдындағы сюрприздің шариктарына салып қойдық. Барлық балықтар мынаның ішінде. Я. И жаңағы біз, міне, мынаны түсінбедік, сондықтан да былай байлай салдық маған деп. Маған удочка. Я удочка. И мне Фатиманың удочкасы. Ё. Болды, біз Фатима екеуміз дайынбыз. Я. Қазір нагружаться етеміз. Давай, Фатима, барлық балықтарды лақтыр. Вау! Барлық балықтар кірді. Енді балық аулаймыз. Мынау Фатиманікі, Жоқ, мен менікі. Ал мынау енді менікі. Фатима, сен менікі. А, болды. Все. Кім көп балық аулайды екен, давай. Эй, я хочу красное. Есть, я одну поймала. Я Вау. тоже увидела. Вау. Эх, теперь следующая у меня вот такая оранжевая. А у меня будет такая вот. Не, блин. О! Еще одна. А вот какую ты хочешь? Я розовую поймаю. Есть, розовая моя. А я буду это. Мне. Эй! Вот. Из-за тебя. Это тебя провисала. Нет, у меня розовый. Мне балка. Иди в жопу, я буду апути. Достар, Фатима ойнап алды. Енді қазір өзінің тағамдарын, яғни киіз чайын, И мындай. Йогуртын ішетін болады. Иә. Бұл видео бізден бірінші дубльдан емес, так что бұл йогуртты уже ашып тастадық. Немножечко. Он всем посетил. Он всем все. Да. А мен пока что согын ашып. Достар, осымен Фатиманың видеосы аяқталды. Фатима бүгін розовый киінді, розовый тамақ жеді, Иә. Даже розовый раскраска алды, розовый ойыншықтар алды. И Фатима, сок мынандай. иә, Фатима молодец, Фатима барлығын жасай алады. Фатима барлығын жасай алады. Сондықтан да Фатимаға не басу керек? Лайк. Иә, Фатимаға лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Олай болса, Пока. Пока-пока.